Жыл бойы үздік екендерін дәлелдеген оқушылар әкім шыршасында бас қосты. Олар тек біліммен емес, өнерімен және спорттағы жетістіктерімен көзге түскен. Тек өздерінің ғана емес, қаланың абыройын асқақтатқан жас көшбасшылар. Әрқайсысы дара-дарын, ал шаһар басшысы тап осындай кейінгі толқынға сенім артады. 2023 жылы осы бағдарда жұмысымызды жалғастырамыз деп сенемін. Біздің екібастұздың жарқын жұлдыздарына үлкен үміт артамыз. Енді жылдарыңыз табысты болсын келе жатқан. Бізді ересек адамдар сіздер сияқты жаңа жыл, жаңа бір бақыт, жаңа бір табыс әкеледі деп әрқашанда сенеміз. Сондықтан да барлық артып отырған үміттеріміз ақталсын. Сіздерге ең бастысы жаңа жыл табысты болсын деп тілегім келеді. Жаңа жылдық мерекенің басты кейіпкерлері Аяз Ата мен Ақшақар бұл жолы да кештің көркін кіргізді. Ал мерекелік шараға қала мен ауыл мектептерінен оқуда озат дарынды 100-ге жуық бала жиналды. Мен өзім түрлі ғылыми жұмыстарға және де кітап оқулар сайыстарына қатыстым. Мағжан Жұмабаевтың ғылыми жобаларында облыс кезеңінде 3-ші орында ие болдым. Мен барша Екібастұз халқын келе жатқан жаңа жылдарымен құттықтаймын. Жаңа жылда тек жаңа бақыт және жаңа қуаныштарды әкелсін дегім келеді. Мен дарынды балаларға арналған Шырша мерекесіне келіп отырмын. Өйткені мен Павлодар қаласында ғылыми жобаға қатысып, облыстық кезеңнен 1-ші орынмен республикалық кезеңге өттім. Барша халықты келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Барша халыққа тек жақсылық пен бақытты тілеймін. Дәстүрге айналған бұл шараның міндеті оқушыларға мерекелік көңіл күй сыйлап, сергіту ғана емес, еңбектерін еліп, жетістіктерін жариялау. Әкімнің жаңа жылдық шыршасы барысында оларға 25 000 теңгелік сертификат пен кәмпит қорабы тарту етілді. Оқушылар жаңа жылдық бағдарлама барысында түрлі аңдар мен ертегі кейіпкерлерінен құралған театрландырылған қойылымды тамашалап, керемет көңіл күйде болды. Ал шырша тойына ерекше әдемі костюм киіп келген балақайларға сыйлықтар үлестірілді. Шара соңында оқушылар өнер сарайының әдемі безендірілген фото аймағында фото суретке түсіп, мәре сәре болып тарқасты.